Уақыт азайып барады, уақыт азайып барады. Күйеу қайсы болады? Менің есім... Адам микрофон шықпай. Мен есім Ержетова Гүлмира, осы Қызылорда қаласының тұрғынымын. Менің балам Смағұл Жасұлан, 1995 жылы туылған. Өзімнің жалғыз балам, үйдің асыраушысы. Халық таксиінде жұмыс істейтін жүргізуші болып. Сол бесі күні оларда жұмыс болмайды деп бастығы жаңағы машинаны әкеп қойыңдар деген. Кешке қарай машинаны апарып қойып, жаяу келе жатқан біздің үйіміз ана көпірдің ар жағында сол ГОВ-дың үстімен өтеді жаяу. Сол жермен келе жатқанда қырғын болып жатқан көріп, сол жерден өтіп бара жатқан кезде бір үлкен кісі 45-50 жаста шамасында құлап жатады. Соны көтеріп жатқанда мен балам жамбасынан оқ деді. Содан оны бізге хабар келеді, больницаға апарып жатсамыз городской больницаға. Сол жерден ол бес күн жатты, толық емделген жоқ, оны келіп жаңа ГОВ-дыға алып кетті тергеуге. Содан үш күнге дейін баламызбен хабарласа алмадық. Сол жерде жаңағы үкіметтің адвокаты хабарласты бізге. Сөйтсек адвокаттың қатысуынсыз баламды тергеген. Балам қалай болған, солай болған айтқан, бірақ баламды сөз жерде өзі жамбасынан жаралы болып, тұра алмайды, отыра алмай сүйіп тұрған баламды 4-5 адам сол 4-ші этажға апарып ұрып, солай қылады да, бері қарай сосын СИЗО-ға жаңа сот үкім шығарады 2 айға. Соған балам осы күнге дейін айтқан жоқ балам. Соған кеше біз бір адвокаттың несіне болдық, жеке адвокатымыз бар. Балам жаңағы, балам айт дедім, ұрса ұрды деп айт дедім, қарсы ары жазам дедім, кім оқты, атты, сол жауап беру керек. Кетіп баратқан балаға оқ деген үшін ұстап отыр мен баламды, соларға қарсы әрекет жасады деп ше. Аты жөнін қайтадан айтып жіберіңізші. Смағұл Жасұлан. Мен баламның кінәсі жоқ, одан бері ауырып жатыр, ең болмаса үй қамаққа деп адвокат жазып еді, сотқа да, ана неге де. Прокуратураға да бәрі не беріп жатыр, отказ беріп жатыр. Кеше ана кісілер келгенде де әдейілеп тұрып жаралғандарды шығару керек, жаралылар деп еді. Онда да келісген жоқ. Балам денсаулығы жоқ, қазір маған қайта айтады, ауырып жатырмын, ананың ішінде көмек жоқ ешқандай да. Сол енді мен баламның ешқандай да қатысы жоқ, тек сол оқ деген деп ұстап отыр баламды жібермей. Үйімнің асыраушысы отырмыз енді дымға жарамай.